Саламатсыздар ма, болашақ тұрғындары? Мына осындай жеттерде где-то таман істен қылады, осылай жаман қылады. 7-де ма, 8-ге жақын ба осындай. Енді түзөнекке солып шақырып қойдық, бірақ барлық жерде сондай ситуация болады дейді. Соттар соғып не істеп қараңдар, олар қайта соғу керек та оларға. Келе алмай қалады. Анна жерден өткенде жайлап өтіңдер.